Кешарға ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар, жақсыздар ма? Көңілді тапқырлар алаңында жаңа өзгерістер бар, өйткені қазылар алқасында бізде әрқайсысында белгілі бір миллион теңгені үшеу бөліп алған, дәл сол миллион теңгені бүгінгі біздің өнерлі жігіттерге табыстайтын болады. Қайсының өнері ұнайды, сол кісіге көбірек деген сияқты. Оны сіздер мен ақылдасады ма, әлде қазылар алқасының өзіне ұнаған мәзілге табыстай ма, оны қазылар алқасының өздерінің еркінде. Қош келдіңіздер, көргеніме қуаныштымын. Журналист, өте әдемі, Қазақстанның 5 әдемі қызы болатын болса, соның біріне кіретін қазылар алқасының төрағасы Ләйлә Сұлтанқызы. Құрмет, қош келдіңіз. Күшті болып тұрсыз. Журналист, білесіздер, қатты айтатын жігіт, Нартай Аралбай. Бүгін сәл жұмсақтау болсаңыздар болады, балдарын сағы сынып кетпесін. Айтамыз дегенде болды деп. Шошып кетпесін балдар. Және біз алға қоятын, өнерін алға қоятын, өзіміз қатты жақсы көретін КВН-нан әлем чемпионы Спарта Астана Олжас Рымбаев. Құрмет, қош келдіңіз. Бүгін миллион теңгені жаңа айттым, үш қазылар алқасы бөлді, 400 мың теңгесі Ләйлә Сұлтанқызы сізде, 300 мыңнан Нартай сізде және Олжас сізде. Оны бір командаға бересіз бе, 300 мыңды толықтай, әлде ұнаған командаларға бөліп-бөліп бересіз бе, ұнамаған командаларға көңіл үшін 3 мың теңге беру деген жоқ. Шынымен де ұнамаған болатын болса, орындарыңыздан отырып, бір помидор лақтырып, қуып, түбілеп, соғып, әйтір құшығыға болады. Өткен дайындалмаған өздерінен көрсін, еріксіздерде бүгінгі ойынды шешетін сіздер. Сәттілік, біз бастаймыз! Ең бірінші шығатын және соңғы шығатын командаларға өте қиын болады. Сол себепті қазір сіздерден құрмет қошеметтеріңіз қаттыра қажет болады. Өйткені жігіттерге қолдау керек. Жастар бар арасында ең бірінші жалғыз өзі шығайын деп тұрған әзіл қойлар бар. Сол себепті сіздер қолдау отырсаңыздар дейміз. Түсінем, оңай емес. Барлықтарын шаршап жүрген шығарсыздар. Семья сұрау оңай емес. Кейде жүріп бір 8-ші этаждан біреуді құтқарып алғың келеді кәдімгідей. Мен сол оқиғадан кейін кәдімгідей жерге қарамай қалдық, аспанға қарап жүретін болдық кәдімгідей. Күшті, негізі енді жақсы ғой, енді сондай бір ойлайсың да соңғы орында болып қалсам екен деп. Болып қалған жағдайда деймін де, болып қалған жағдайда барып, шауып барып, құтқарып алып, керемет болып құтқарып алғаннан кейін ешкім видеоға түсірмей қойса. Біздер әзілге жақын қазақ екеніміз белгілі, сол себепті бүгінде кеште керемет әзілдер болады деген ойдамыз. Сіздердің қолдау, құрмет қошеметтеріңізбен біз кешімізді бастайық. Қазақ ұлттық университеті Нұрсұлтан қаласы Art Drive. Құрмет қошеметтеріңіз. Сәулек, мен сені жақсы көремін, сен менімен жүресің бе? Жоқ, мен сенімен жүрмеймін. Сен актерсің. Актерлар! Актерлар! Театрға да, киноға да алмады. Маған неге? Неге? Жұлдыз болып жүргім келеді аспанда. Қап қара түнде. Түнде. Әлемдегі ең үлкен қолақтар. Айтшы маған кімде? Кімде? Керемет көңілге ап келдік. Айтшы маған кімге? Сізге! Сәлем, Елорда! Құрметті қыздар қауымы, неге сіздер актерлармен танысуға қашасыздар? Жоқ, былай қарап тұрсаң, басқа жігіттерге қарағанда актерлардың артықшылықтары өте көп. Мысалға, Жан, динозавр бос! Қалай? Күшті, Жан, өрмекші бос! Өрмекші? Қазір қара! Күшті, Жан, өтініш жылан бос, жылан! Жылан? Қойшы! Жан, өтініш жылан бос! Қойшы дейм! Жан, өтініш! Жаным ау, бір үйге бір жылан жарайды ғой! Тағы да қайырлы кеш, достар. Бірі білсе, бірі білмейді, Тұрсынбек Аманғалиұлы Қазақ ұлттық өнер университетінен дәріс алған болатын. Сонымен көреміз сабақта. Тұрсынбек, үй тапсырмасын көрсет. Ой, біздің кезімізде маймылдар қатты. Үйтеді да сөйлемейді. Эстрада жұлдызы Абай Бегей ағамыз Павлодар қаласындағы тойға кешігу үстінде. Абай, беги, той бастан көрсін, ұзай шадың!
Тамашалаймыз. Музыкалық аспаптар сататын дүкенде. Салот сапай, мынадан бір екі размер кішкентай бола ма? Эска, ол эска. Құрметті достар, біздің Қазақ ұлттық өнер университетінде спорт зал жоқ, бірақ оған актерлар қиналмайды. Әп, бәрекелді жігіттер, жарайсындар, енді кеттік. Футбол ойнаймыз, футбол кеттік. Ойнамайын, ойнамайын! Назар аударамыз. Бала бақшадағы кита ойыны. Сәлем, достар! Біз карантинде туылған балалармыз! Балалар, балалар, кімде көрсететін не бар? Біз әлі көрсететін жасқа жеткен жоқпыз ғой. Ей! Ау, ойнап айтам, менде бокс бар! Көрсет! Барлықтарың көздерің жұмыңдар. Жұмдық. Қап қаратын екпе. Иә. Yeah. Бұл біздің бала бақшада өтіп жатқан өміріміз. Рахмет, сіздермен бірге болған ана сүтімен емес, сімеспен өскен бала бақша тарландары. Құрметті достар, ойын соңында. Нұрғиса, тоқташ, сен бана мен жыланға теңедің ба? Қоя тұрш. Е, қалай қойшы? Ау, бикем жар, жар, алмам ойыма соңар. Қоқтесен бол құрбылмай, құрбылық пен жүрдің жай. Бір күн ауру, бір күн сау, табалмадым бағымдай. Өткен іске өкінбе, бір келмесін бөлдім. Ойын соңында құрметті әділқазылар алқасы. Арттырайып жақсы, бірақ соңында қазақ жігіттерін түсіргендерін дұрыс болмады деген әңгіме болмасыншы. Айтпесе? Артрайф, керемет, қошеметтен сезіле. Өздеріңізге, көңілдеріңізге шықты ма? 100% шықты ма? Дайындықтағыдай шықты ғой. Шүкір болады. Енді қазылар алқасының пікірін тыңдайық. Ләйлә ханым, сізден бастайық. Есіне өткен ойында сіз болғансыз. Өткен ойында болдым, иә. Өткен ойында да сендер басында өнер көрсеттіңдер, иә? Неге басына қоя бересіңдер бұл команданы? Бас жақтың балдар ғой. Жоқ. Біріншіден өте қиын бірінші болып өнер көрсеткен. Мен түсінемін сіздерді. Енді қазір басқалармен салыстыруға әлі ертерек қой. Дайындығы керемет, реквизиттері керемет, фон әр секунда бәрі-бәрі әдемі ойластырылған. Ешқандай да не жоқ. Мысалы, мен тараптан қатарларыңа қыз қосылыпты. Мықтысыз, бірден айтам. Өткен жолғыдай болсын. Соңында берейін барлық. Керемет, әр секундтар барлы керемет. Мен енді сізге 3000 теңге беремін, 3000 теңге беремін. Жоқ, мен соны айтам ғой, ортасына не соңына жіберу керек. Әрине, әрине, еркіңізде, еркіңізде. Қалай ойлайсыздар, зал, солай ғой, соңында болса жарар еді. Дәл солай дұрыс айтасыз. Планканы бірақ көтеріп бердіңдер, қазір көресіңдер, келесі командаларға екі есе қиын болады. Нартай Аралбай, мархабат. Жаңа реквизиттерден, ойындарынан соңындағы қимыл қозғалысының өзінен өнер университетінің шәкірттері екені сол жерде тәлім алып жатқан азаматта азаматша екені көрініп тұр. Рахмет, тамаша. Енді соңы басы демей-ақ қояйық, ыңғайы келіп жатса қытаның 300 мың теңгесі ғой, мен бере беруге дайынмын. Бұл жерде енді маған бір қалай айтсақ па, әзілмен бір ұнағаны мына спорт сал деген дүние болды. Енді актуалка ғой, әлеуметтік дүние, студенттерге, тәлім алушыларға өте қажет дүние. Сіздерге рахмет айтамын. Шынымен Ләйлә ханым айтқандай, басында өнер көрсету сәл қиын болды ма?
қатты бір күле алмай қалдым. Мүмкін ол менің проблемам ба, білмеймін. Сондықтан 300 мың теңге әзірге менің өзімде қала тұрсын. Рахмет. Көп-көп рахмет. Және Олжас Рымбаев, Спарта Астана. Жалпы барлығы жақсы, маған ұнады. Жаңа әріптестерім айтып кеткендей, барлығы жақсы. Өздеріңізді сахнада жақсы, сенімді ұстайсыздар. Бірақ маған кішкене ғана вот әзіл жетіспеді. Мен күте тұрайын онда кішкене. Мүмкін ойынның соңында сіздерге беремін, бірақ әзірше күте тұрайын онда. Еркіңіз білсін. Ойынның соңында, қазір бермегенмен ойынның соңында жігіттердің ойын бойынша мүмкін кім біледі, 500 мың ұтып аласыздар, мүмкін миллион түгелдей ұтып аласыздар, миллион ұтып алсаңдар ұмытып кетпеңдер мені. Арт Драйв, құрмет қошеметтеріңіз, көп-көп рахмет жігіттер, сахнаға шығып алсаңдар рұқсат болар. Айқаз деген керемет команда шығайын деп тұр, ортаға Айқаз академиясы, Арқалық қаласы, құрмет қошемет. Осы Тұрсынбек ағаны көрсем, қытайлар есіме түседі. Бұл кісі қытайлар сияқты ғой. Ашпайтын нәрсе жоқ ол кісінің. Жасамайтын тірлігі жоқ қой. Жүрмейтін жер жоқ. Жүрмейтін жер жоқ ол кісінің. Бірақ мен қытайларды түсінбеймін да. Неге? Қытайша білмеймін ғой енді. Мынау өзіміздің Арқалықтан келгенімізді қалай түсіндірсек екен сіздерге? Бұл Арқалық Қазақстанның кіндігі. Сол үшін жолдары тесік-тесік. Арқалық 1965 жылы қала атағын алған Қазақстандағы ең жас қала. Бірақ келіп көрсеңіздер, олай ойламайсыздар. Өйткені бізде келетін жол жоқ. Сіздерге бір факт айтып кетейін. Мына америкалықтар светті ойлап тапқан ғалымды еске алу үшін жылына бір минут светті өшіріп, соған тағзым еткен. Міне, тура біздің Арқалық осындай ғой. Жылына бір рет өшіріп отырамыз. Арқалықта қанша свет өшсе де, Арқалыққа жылулы өшпейтін Айқаз ғырама сахнада. Қазіргі уақытта көп адамдар видео арқылы кешірім сұрап жатады. Сонымен көреміз, болашақта кешірім сұрау орталығы ашылса. Мен өзімнің сахнада мәдениетсіз сөйлегенім үшін баршаңыздан кешірім сұрайын. Келесі кірсін. Сценарийіңді бере саласың ба? Бір халықтан кешірім сұрап отырып қа. Ауылдағы үйдің үлкен ағасы інілеріне үйленгені туралы айтуды. Ой, түнгі сағат 2 ма 3 болып қалды ғой енді. Жеңшелерің кіріп келді. Жақсы, жақсы. Сөйттік те свет өшірдік. Таумай қалдым жеңшелер. Сосын свет жақтым. Басталды. Жә, жаным отырғыздым. Жеңшелерінің қолынан ұстадым ғой. Қалай әңгіме қызық болып отыр ма? Та қораны жинап тастаңдар, сосын жалғастырайық. Ой, сүйтесің. Арқалығымызда жол болмаса да, Арқалықпен Қытайға деген үлкен жолды салдық. Ендеше сіздердің алдарыңызда алғаш рет өнер көрсеткен Арқалық қаласы Айқаз академиясы, Айқаз құрамасы. Рахмет, Нұрсұлтан. Айқаз құрамасы. Мәссе. Күшті бірден айтқан сияқтысыздар ғой? Жақсы, жігіттердің ойыны. Иә, жалпы тағы да ассалаумағалейкум жігіттер, сәлем. Барлығы жақсы, көңілді. Енді че этот ақша беру керек қой да? Сен бергің келмей отқан сияқты ғой. Соны айтайын деп, блин, кеше звондағанда ғой, блин, кеше ақша бар болған, вот бүгін жоқ болып тұр, блин, кеше звондағанда. Жігіттер, бітейік, әзірше менің атымнан деппін ғой. Лиганың атынан, да, Лиганың атынан 30 мың теңге, бірақ ойының соңында әлі қоса жатармын. 30 мың теңге, әзірге 30 мың теңге. Олжас бүгін бірінші бастады, рахмет көп-көп. Бірінші рет қой деймін,
Ебәсе. Себебі менді мен арқалықта болмаған адамға кейбір приколдар өтпетті. Мен түсінбедім, арқалықтың жолы соншалықты сондай нашар ма? Шын мәнде жол жоқ па? Нартай? Дым жоқ па? Түрлеріне қарағанда асфальтпен келген балдар сияқты. Соны айтам. Тип-тегіс. Бір өгірей жоқ, қараш. Мен кейде ойлаймын да, мысалы, арқалыққа осы жерде отырғандардың бір 10% барған шығар ары кетсе, иә? Солай ма? Қол көтеріңдерші арқалықта болғандарым. Міне, ары кетсе бір 10%. Сондықтан қалжыңдарды бір таңдаған уақытта жалпы түсінетін қалжыңдар болса өтер еді деп ойлаймын. Дұрыс болар еді деп ойлаймын. Менің кеңесім таза. Бүткіл қазаққа. Иә. Бірақ жол бүткіл қазаққа ортақ жерлер бар ғой, енді шүкір ол не керек. Рахмет. Нартай Аралбай дегенде қошемет тұрыңыздаршы. Рахмет. Мына жаңа сіз сөйлейін деп отырған кезде енді белгілі бір саясаткермен, үлкен тұлғалармен қытығына келетін бір сұрақтар қойып, сондай бір үлкен бір интрига болады ғой сіздің жаңа нелеріңіз. Содан уайымдап отқан сияқты 91-ші жылғы жігіт деймін. И, өзім бірінші келдім. Смел. Рахмет. Енді Ләйлі ханым айтып жатыр ғой, арқалыққа бара алмадық. Мен барғам 2014 жылы. Арқалықтағы жалғыз перзентхана жабылайын деп жатқанда Виталий Ковалев деген әріптесім екеуміз барып түсіріп, сол перзентті сақтап қалғанбыз КТК телеарнасының арқасында. Мен ол қаланы сондықтан жақсы білем. Мен қателеспесем, 9-шы микрорайон шағын аудан ғой деймін, тірі елес секілді. 9 қабаттық үйлерге дейін толық бір аудан үй-күйсіз қаңырап жатыр. Тіпті 9 қабатты 5-6 подъезді үйлердің бір ғана пәтерінде адамдар ошақ жағып тұруға мәжбүр. Сондықтан арқалықтың жағдайы шынымен де бәріміздің жанымызға батады. 300 мың өзімде қалады. Алда сәттілік, ойлаған арман мақсаттарыңызға жетіңіздер. Құрмет қошемет. Қазақтың жігіттері. Келесі командаға тіпті ақша қажет емес сияқты, өйткені олардың барлығы асабалар. Енші қадірменді ағайын алқалаған әлеумет. Али Нұр той орталығы Алматы қаласы, құрмет қошеметтеріңізбен ортаға әдем бейімен шақырамыз. Рахмет. Мына Ақболат Қарақбет бізді билеп-билеп шақырып отқанына. Бір шабалы құрық болыңыз. Қайырлы кеш Қазақстан! Алдарыңызда Али Нұр той орталығының асабалары. Семей тұрыстар ма? Еламан, айтшы біздің асаба екеміз рас қой? Рыз-рыз, два-два. Жігіттер, бұлай болмайды. Біз қанша тойды отказ беріп, Нұрсұлтанға кітап ойнауға келіп тұрмыз. Сондықтан құрғолға айтып жүрмейік жігіттер. Құрметті қазылар алқасы, сіздер бізге 20 мың 30-ын беріп жатсыздар ғой, біз ондай бағаға шығатын асабалар емеспіз. Бірақ сондай бағаға шығатын асабын алып келдік. Қарсы алыңыздар! Құрметті қазақ елі, бүгінгі әзілдерімізді хабарлайтын орақ тілді, отауызды, азулы, арғымақ асабаларыңыз Есенов Нұрғаза! Қайырлы кеш тағы да, достар! Сонымен көрейік, жаттау қабілеті нашар асаба тойда. Мынау Монғолия біздің жер екен ғой? Францияда бізге екен? Жаңа білдім мен. Солай мына алдарыңызға ет келіп отқанда, етті жеп құлақ мен әнді отырыңыздар, ия? Сонымен көрейік, достар, депутаттардың корпоративін басқарып тұрған асаба. Жеңіздер, жеңіздер, жеңіздер! Асықпай жеваңыздар, жеваңыздар, аға! Үйленіп жатқан қыздың бұрынғы жігіті сол тойда асаба болса. Негізімді Нәзіркен жақсы қыз, жақсы қыз деп жатсыздар ғой, негіз ол ондай емес. Сонымен көреміз, достар, әкелеріміз жаңадан телефон алса, осылай жасайды. Балам, мына телефонын тексеріп алайын, ана комнатаға бара тұрш. Жарайды. Алло, алло, естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр. Енді әкеңіз мен сізге инстаграм жазып берейін. Қой, ертең атынан біреу кредит алып тастап жүрсе тағы да. Ойынымыздың соңын той иесінің сөзімен аяқтаймыз. Ал мына енді барлықтарыңыз бізді сыйлап, құрметтеп, алтындай уақыт бөліп келдіңіздер ғой.
Көк рахмет, сыйлап отырсыздар, шапалақ ұрып отырсыздар, күліп отырсыздар, рахмет. Ақболатқа рахмет, айтар басқарып жатқан, жүргізіп жатқан. Мына енді той иесі сөйле деген деп қайтып кетіп жүрмеңіздер, бізден кейін командалар бар әлі. Сіздермен болған Алинор той орталығы. Езілші номерді білесіздер ғой. Алинор той ұйымдастыру орталығы. Жігіттердің арнайы Алматы қаласында орталығы бар екен. Осы состав барлығы де ұйымдастырасыздар. Той басқарады және осы саланы толықтай меңгеріп осы сахнаға тек қана той туралы әзілдер айтады. Той туралы әзілдер бітпейтін де шығар деп ойлаймын, енді бітпесін. Жігіттер көп-көп рахмет. Барлығы бала шағасы бар, үлкен жігіттер ғой. Балаңызды істеп жүр десем. Мархабат. Ойнаймын, қалжыңдаймын, өзіміздің арылсатын таныс бауырлар болғаннан кейін. Нартай Аралбай. Рахмет. Енді жаңа басында Ақболат айтып жатыр ғой, ақшаға мұқтаж емес деп, жақсы болды, соны естіп алғанбыз. Рахмет жігіттер өнерлеріңізге. Енді той туралы деп жатыр ғой, біз енді той қазақтың қазынасы дейміз, той десе қубасты молайды дейміз. Тойда бұдан да өте өткір әзілдері бар негізі. 300 мың менде Ақболат. Болды. Жігіттер, өткен жолы мықтырақ болды программа. Мен есімде қазір, сендердің әр вұқыттарың, әр нелерің, осы жолы сендер, мен кейбір қалжындар тіпті түсінген жоқпын. Басы қайда, аяғы қайда, не туралы айтқысы келді. Сондықтан еш реніш болмасыншы, алдыңғыдағыдай мен енді сондай, о, қазір күшті болады деп өзім сөйтіп отырғам, бірақ кішкене көңілінен шықпады. Олжас мырза. Рахмет, Ақболат мырза. Рахмет жігіттер. Біріншіден жаңа Ләйлә ханым айтып кеткендей, тек қана асабалар, жүргізушілер түсінетін әзілдер, внутряктар көп болды. Жалпы өз басым түсіндім, бірақ қарапайым халық түсінбейді оны. Ойының аяғында берейін мен де. Рахмет. Бұйырса, келесі жолы еш мұңаймаңыздар, әлі де бар ғой, әлі де келесі ойындар бар, еш мұшып кетпейді. Қайта-қайта келе берсеңіздер, жақсы әзілдеріңізбен келе беріңіздер. Көп-көп рахмет жігіттер. Біздермен қарай жалғастырамыз. Құрметпен, қошеметпен ортаға бірінші. Мен алғыс айтайын, осындай жастарға үлкендік мүмкіндік тудырған, әрмен қарай ынталандыруға арнайы қомақты қаржы бөліп, осындай үлкен сахнаны ұйымдастырып беріп отырған бізге Аманат партиясының жастар қанатына алғыс білдіреміз. Құрмет, қошеметтеріңіз. Және қазір енді жеке орындаушы шығайын деп тұр. Қаттырақ құрмет қошеметтеріңіз көрсетіп отырыңыздар, шапалақтарыңызды аямаңыздар, өйткені жалғыз адамға қиын. Арман Ермахан, Нұр Сұлтан қаласы. Арман Ермахан! Таныс болайық, есімім Арман, мен жеке емеспін. Күлдірткен жақсы көрем, себебі дүниеге келгеніміз прикол. Бірінші сәуір күн дүниеге келгем. Күлкі күні. Ол күні роддомға ешкім келмеген. Обидно. Тіпті әкем де келмеген. Бірақ бүгін келіп отыр. Мен 1-ші сәуір күлкі күнді дүниеге келген, әкем 12-ші сәуір ғарышкерлер күнді дүниеге келген, әпкем бар 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнді дүниеге келген. Біздің отбасымызда бір түрлі салт дәстүрі бар сияқты, мереке күні бала туу деген. Үш қыздан кейінгі ұлмын, оның плюстары көп. Алғашқы плюсы ағаңнан қалған киімдерді кимейсің. Минусы әкеңнен қалған киімдерді кисесің. Көп нәрсені түсінбеймін, соның ішінде Инстаграмда пост салып, астына чуть-чуть поставить, потом удалю дейтін қыздар түсінбеймін. Инстаграмда местоположениенің орнына там, где счастье, в раю, дома деп жазып қоятын қыздар түсінбеймін. Мен олардан WhatsApp-тан местоположениені сұрауға қорқам. Қайдасың? Я в раю. Балалар жақсы көрем, бөтен балалар жақсы көрем, себебі мен олар арқылы ақша табам.
Мен мұғаліммін. Я шын мәнінде мұғаліммін, қазақ тілі әдебиет пәнінен сабақ берем. Мектептегі оқушыларды түсінбеймін. Мектепте бір оқушы қыз бар, мені көрген сайын сыйлық сыйлайды. Және оның сыйлығының құны күннен күнге артып келе жатыр. Бірінші күні сағыз сыйлады, екінші күні чупа-чупс сыйлады, үшінші күні шоколад сыйлады. И как будто меня добивается. Мен де сынбай, пока айфон сыйламағанша. Кімнің ата-анасының арасында жас айырмашылығы бар? Менің әкем анамнан 10 жас үлкен деген сияқты. Сол логикамен ойлайтын болсақ, мүмкін мен болашақ жарыма сабақ беріп жүрмін. Просто кеше сабақ үстінде мынандай жағдай болды. Жаңағы сыйлық сыйлап жүретін қыз, ағай, можно спросить, дейді. Мен айтам, сұрай ғой, а у вас жена есть, дейді. Айтам, опа, осау. Неттен, ол қызда шустырай екен, а девушка есть, дейді. Енді өтірік айта салайын дедім, да дедім. Артық партаға бар, отыр болды, рейінжіп. Не буду делать домашнее задание. Кім шақырсаңыз, оны шақырыңыз. Мен айтам, Абдулаева. Аделя. Жаным. Я сыныбыңда директордың қызы оқыған қиын. Мектептен бөлек репетитор болып жұмыс жасаймын. Ол қаражаттың жетпегеннен емес, балаларға деген махаббаттан. Алдында бір кісі хабарласты. Здравствуйте, нам нужна срочно ваша помощь. Ребенку нужно учить казахский язык, дейді. Мен айтам, адресіңізді жіберіңіз. Үйіне кірдім, ата-анасы қарсы алды. Вот, мой сын Айбар, можете начать занятия, дейді. Жақсы, Айбардың алғашқы сұрағы мынандай болды. А вы часто будете к нам приходить, дейді. Мен айтам, я. Тогда я буду вас называть вторым папой, дейді. Өзімді сәл президент сияқты сеніп қалдым. Бұны бірінші әкең естімесін дедім. Сөйтіп үйден шығып баратыр ем, мамасы айтты, ну что вы нам посоветуете, деді. Мен айттым, сізге бірінші қазақ тілін үйрену керек. Сосын балаңызбен жиірек қазақша сөйлесу керек, дедім. Ладно, час сколько у вас, дейді. Час несі. На сайте все написано, дейді, мұғалім, точканы. Категория қазақ тілі, Арман ағай 5000. Екінші оқушым хабарласты. Ол үлкен кісі екен, депутат болып жұмыс жасайды екен. Ол кісі айтады, маған жұмыста бұйырып жатыр, мен қазақ тілін тез үйренуім керек, дейді. Мен айттым, келіңіз, алғашқы сабақ анчаттаудан басталды. Екінші сабақ өтірік өлең жаттадық. Үшінші сабақта өзіне ыңғайластырып алфавит ойлап таптым. Көке дедім, А дегеніміз Астана, Н дегеніміз тоже Астана. Л дегеніміз ЛРТ, сіз салып тастау керек деймін, что? Дейді маған. Енді ең қызығы. Бірінші оқушым ата-анасынан өтініш сұранды. Мен қазақ тілін білуім керек, мен Қазақстанда тұрамын деп. Ал екінші оқушыма жұмыстан бұйырып тұр. Егер орындамасаң, жұмыстан шығасың деп. Түсінгенім, шынымен де Қазақстанның болашағы білім жастарының қолында екен. Сіздермен болған қазақ тіліне дамуына өз үлесін қосып жүрген Арман ұстаз, рахмет. Арманға қош келдіңіз. Залдың реакциясына қарағанда өте керемет. Ең бірінші сахнаға шығып монолог оқуың ба әлде? Сахнада бірінші рет. Оның алдында қайда? Микрофон бар қолында? Оның алдында площадкаларда. Мектепте. Мектепте. Жоқ. Мектепте ондай өнерім барын білмейді әлі. Аха. Сен қазір ұлттық арнаға шығасың, сен бүкіл Қазақстан біледі ғой содан кейін. Әкең келіп отыр бүгін, е? Әкем келу керек еді, бүгін далда кетті. Күшті. Маған білесің, мен не ұнады? Образ. Сахнада тұрып, өзің күлмей елді күлдірте алуың. Мына салмақтылығың. Не ұнамады? Мен мына сахнамен, отырған көрерменмен кішкене интерактив болғанын қаладым. Сенімен сөйлескісі келді көп адамдардың. Келесі жолы соны қоссаң. Болады ғой стендаперларға? Қазір мен карта алып келемін, карта ойнап отырып әңгімені жіберейік осы. Маған ұнады, күшті.
егер бірінші рет сахнаға шығып тұрып осындай өнер көрсетсең, алда бомба болады деп ойлаймын. Қанша жыл телевидениеде саласында жұмыс жасап жүрген Ләйлә Сұлтанқызынан осындай сөздер естіп отырсаң, ең бірінші үлкен сахнаға шыққан кезде ол үлкен нәтиже, бауырым. Олжас. Арман, рахмет. Жалпы негізі стендап жанры бізде елімізде кейінгі кезде өте қатты дамып келе жатыр. Мен өте оған қуаныштымын. Болашақта енді Ақболат ағаңдай сені қазақ стендап резиденті ретінде көрейік, соған тілектеспін. Енді 50 мың. 50 мың теңге. Олжаста. Бүгін бірақ енді лайықты сияқты. Соңында тіпті тағы да қосып беруге болады, егер әдем. 50 мың нормально пока. Жалғыз өзің. Осы Нұрсұлтандансың ғой, иә? Жалақың қанша негізі? Мұғалімдердің жалақысы қазір жақсы. Шүкір. Айтпайды, иә? Қанша? Ләйлә Сұлтанқызынан сәл төмен аламыз. Сіздер неге біреудің ақшасына уайымдап отырсыздар? 200-ден жоғары? 300-ден жоғары? 250 ма? Білмесе, 250 жете. Рахмет, Нартай Аралбай. Рахмет. Басқаладансыз бар ма? Астанадансыз ғой? Астанадан мен. Өте жақсы, маған қатты ұнады, ерекше. Жаңа енді интерактив туралы айтылып жатыр. Мен де стендап жанрын өте қатты жақсы көремін. Жаңағы өзің айту, күлмеу және қатты көрерменге кірмеу. Мен ойлаймын, мүмкін мен бұл стильді беларусьтік комик Ваня Усовичке өте қатты ұқсаттым. Өте қатты ұқсаттым, маған ол комик өте қатты ұнайды, өйткені саяси әзілдер басым айтады, сен де әдемі жеткізе білдің. Әсіресе жаңа кішкентай қызға жаным деп, ойбай, мынау не болып кетті, педофилия ма десем, жаңа директордың қызы деп әдемі алып кеттің. Маған осындай жерлер өте қатты ұнады, рахмет. Әлі де соңында қаражат қосып беруіміз мүмкін, бірақ сен құрбалға айтара алмай, менен 70 мың. 120 мың. Ақшаны тез қосады мен. Математикада онша емес, бірақ ақша 120 мың сенде. Артық та емес, кем де емес. Көп-көп рахмет, әдемі, халықты бір жандырдың, құрмет қошеме, Арман! Бұл жігіттің тақырыбы да өте шынымен де, өзім сахнаның артында тыңдап отырып, шынымен де қазақ тілі қазір көп балаларда орысша шығып жатыр ғой тіл. Мысалы, Ғазиздің баласы орысша сөйлейді. Сосын ағылшынша сөйлейді. Қазақша білмейді. Ғазиз орысша білмейді. Бізде мен балаларым тіл шықпай, 3 жасында мекен әлі тіл шықпаған шығар деп ойлап жүрген кезде, Асыл Олымбек деген, бізде Асланбек деген бар ғой командадағы. 89-шы жылғы бала, әлі мультфильм қарайды ол. Сол кезде үйде мультфильм қосылып тұрған кезде телевизордан қарады да, Optimus Prime деген мен сөйлемейді деп ойлап жүрген балам, Optimus Prime мой деп аттырды орысша. Сөйтсем орысша сөйлеп бастайды екен. Содан кейін біздер бірден қолға алдық. Телефондағы тек қана батырлар, саф медиа деген сияқты біздің керемет-керемет мультфильмдер шығып жатыр ғой. Соларды қостық және тек қана Балапан арнасын қостық. Содан кейін балалардың тілі қазір Құдайға шүкір тек қана қазақша болып кетті. Әке, кел, екеуміз шайқасайық дейді ғой, бір жумон көріп отқан сияқты сөйлейді бар ғой. Анашым далаға шығып серуендеп келуге бола ма дегенде бара ғой жаным дейсің ғой. Кәдімгі бір сериал қарап отырған сияқтысың да, балдардың тілі қазақша шықсын, кәдімгі анандай, менің өзім енді Оралданмын, орысша балдармен көп өстім, бірақ анау электро тотық дей ма, кәдімгідей тап таза қазақшасын айтады, мен шыны керек кейде өзім түсінбей қаламын, өзім балдарымды бар ғой. Сол себепті бұл жігіттің де қозғалған тақырыбы өте өзекті деп ойлаймын. Және де бізде тағы да Аманат партиясы жастар қанатына алғыс білдіреміз, миллион теңге беріп отқан қошеметтеп қоюға болады. Жеке орындаушы Ғалымжан Арыс қаласы. Рахмет, кеш жарық. Мен осы қалаға келсем ше, қиналып кетем бар ғой. Бәрі орысша сөйлейді. Орыстың кішкентай баласына дейін орысша сөйлейді ғой. Менің түсінбейтінім, бір жігіттер бар да, баласын перзентханадан алып шығатын кезде «Спасибо за сына, доча» деп жазып шығатын ше. Қазақ еліне бір батыр, қазақ еліне бір ару деп жазса, дәрігерлер баласын бермей қоя ма? Мен бір досым бар, келіншегіммен бірге инстаграмда блог жүргізеді. Блогер да, блогер.
орысша жүргізеді. Таза орысша. Әліппесінде Q, Ө, Ү деген әріп жоқ. Таза орысша. Бүгін қызық болды. Досымның үйіне бардым. Есік ашық тұр екен. Кіріп барсам, досым келіншегімен бұт-шытпы бұрысып жатыр ғой. Қырылып. Ана жерде бар ғой, енді әйелінің даусы қатты шығып жатыр. Құдай сені қос қолды болсын, қайда қашаңда ыржиып алдында шайтан тұрсын, құлағың пелмен мұрның мәнте болсын дегенде, деп ана жерде жөтеліп кіріп келдім ғой мен. Ауылда болатын едік, аталарымыз қолында құман түспейтін, үйге барса да, дәретхана барса да, деп жүретін. Дәл солай кіріп келдім ғой мен ана жерге. Келіншегі жалт қарады да, ой, сонай, мы тебя не заметили, дейді, е, қош айналайын, жаңа қазақшаңға кетіп қалды сенің. Екеуің бар ғой, бір-біріңді қарғап сілегеннің өзі қазақша болғаннан кейін ба, маған тәтті естілді кәдімгідей бар ғой. Неге қазақша сөйлеспейсіңдер, біреуді көріп қалсаңдар, тек орысшаға кетіп қаласыңдар десем. Енді қала болғаннан кейін ортамыздың бәрі орыс мінезділер дейді. Қайтем орыс мінезді болса? Қазақ шығар, 10 минут сөйлес шанамен қазақша. Ары қарай ол да саған ілесіп қазақша сөйлесіп кетеді. Рас қой? Мысалы, Ләйлә Сұлтанқызы. О, менің әпшем. Шымкенттен келген ғой әпше. Қазіргі біздің жастарымызбен бірдей дамып келе жатыр. Трендте да, трендте. TikTok қой, TikTok кәдімгі, эфирін аңдып отырам. Үйінде болсын, дүкенде болсын, фитнес клубта болсын, тікелей эфирін қазақша жүргізіп отырады. Комментарийдің астына мен орысша көрген жоқпын, біреу сұрақ қойып жатқан, что, где, когда деп. Сұрақтарының бәрі жаңағы азудың жолдары, сұлулығының символы, жақын арада бала көтерем деген ниетіңіз бар ма деген сияқты сұрақтар да енді ол жерде. Тұрсынбек ағамыз да бар мысалы, Тұрсынбек ағамыз Инстаграмда бар. Ол кісінің енді Инстаграмын ашып алсаңыздар, вайн, жарнама, пицца, суши ондай жоқ. Қазақстанның барлық қаласында қойылған әзіл әлеміне келген көрермендеріне алғысын жаудырып, рахмет айтып отырады. Қазақша ма? Қазақша. Нартай Аралбай. Елге, тілге жанашыр адам. Олжас Рымбаев. Бір шапалы ұрып қойыңыздаршы, Олжас Рымбаев па? Өйткені Ресей елінде халқына да, қазылар алқасына да қазақта әзіл бар екенін мойындатқан Спарта командасының капитаны. Бір шапалы ұрып қойыңыздар. Негізі әзіл күтіп осыздар ғой деймі? Ашынғаннан келген адам ғой мен негізі. Осын айтайшы деп. Ішіме жиналмасын дедім да мен. Жалпы Қадыр Мырза ағамыз айтады ғой. Ана тілің арың бұл, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бар болса, рахмет. Ғалымжан, арыстан келіп бізге. Әдем әзілдерін айтты, сіздерге ұнады ма, қалай болды? Мархабат. Біріншіден рахмет бауырым, өзіңе, келгеніңе, әзіліңе. Бүгін жақсы-жақсы темалар қозғадың, бірақ сол темаларды енді көңілді тапқырлар алаңы болғаннан кейін әзілмен жеткізсең тіпті тамаша болар еді. Рахмет. Орындауың бәрі керемет. Әлде де әзілдер қоссаң және мен Спартаның, Спарта командасының капитаны болғанына қуаныштымын деп отырсың ғой. Мен жаңа барлық жерде орысша дегенге таң қалып отырмын. Қазір барлығы керісінше қазақша сияқты. Концерт те қазақша, үлкен-үлкен залдарға өнер көрсетіп жүргендер де қазақ тілінде. Білмеймін қай жерде болғаныңды. Иә, рас, ол менің қазақша жүргізетін ол біреуге таң қалатын нәрсе емес қой. Бәрі осы жерде отырғандар өзінің парақшасын қазақша жүргізеді деп ойлаймын. Қазақ тілінде жасалған тренд, қазақ тілінде жасалған кино, әзіл, ән бәрі өзге тілге қарағанда 10 есе, 100 есе жақсы өтіп жатыр ғой. Сондықтан өзімізді өзіміз қорғала бермейік, өтініш. Қазақтың тілі бірінші орында, қазақ қазақпен қазақша сөйлессін дегенді уағында біз кішкене келеме жерге де айналдырып жібердік, бірақ қазақпен қазақ қазақша сөйлессе, осы елде 70%-дан астам қазақ бар. Ешқандай проблема болмайды, сондықтан қазақтың тілін осындай тұрмыстық төменгі деңгейге түсірмейік өзіміз. Бірінші бұл ескертуім, екінші жаңа қарғыс деп жатыр ғой, бұның барлығы заманауи қарғыс шығар. Мұны да мен айтпаған жөн деп санаймын, өйткені қазақта иә, ата бабаларымыз ренжіген, ата әжелеріміз ренжіген, сөгіп айтқан, бірақ олардың қарғыстары қандай еді? Ей, тұқымың өскір, ей, көгергір, ей, қораң малға толғыр деп айқайлайтын еді да. Анандай қарғыс болған жоқ. Артынан әумин деп жіберетін қарғыстар ма? Сондықтан қазақтың жаңағы ұрысының өзінде де осындай бір үлкен философия жатыр еді. Сол нәрсені жеткізсек деген ойым бар. Сосын әзіл көбірек болса екен деген және бір тілегім бар. Сізге рахмет айтам. 300 мың өзімде. Сахнаға ең бірінші шығуым ба? Ең алғаш шығуым. Құрметті жігіттер. Жарайсыз.
әрмен қарай жалғастырайық. Ортаға Бақдәулет Сейтжапар, жеке орындаушы, Шымкент қаласы. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде жаңалықтар, студияда Бақдәулет Сейтжапар. Кеш жарық, Нұр Сұлтан! Құрметті достар, жалпы мен тілшілер, яғни журналистер жайлы айтамын. Сонымен эстрада жұлдыздары тілші болса қалай болар еді? Сонымен ең алдыменен Тұрсынбек Қабатов ағамыз тілші болса қалай болар еді? Ол кезде былай болар еді. Аха, аха. Қосылып тұр ма? Айгерім. Аха. Аха, бол. Қарағанды Астана тас жолында болған автокөлік соғысы қазіргі кезде көліктердің сау тамтығы қалмаған. Ол жерге оқиға орнына полиция қызметкерлері келген. Оказывается, ол полиция қызметкері вообще керек болмаған ол жерде. Оказывается, сондай болған. Біздің кезімізде қандай болған? О, біздің кезімізде бар ғой. Светофор болмаған ғой біздің кезімізде. Көрдіңіздер ме? Көрдіңіздер ме? Аха, мінекей. Ол жерде ана жерде ана полиция қызметкерлері не істеп жүр деймін ана жерде. Как будто бір сол полиция қызметкерлері келсе, ана машиналар соғыспай қалады деп ойлаймын да. Көрдіңіздер ме? Аха, мінекей. Біздің кезімізде не только машина, біздің кезімізде ана жерде бар емес, бәлкі біз ешекпен жүріп кәдімгі қой бағып жүре бергенбіз ғой, көрдіңіздер ме? Ахағайын. Иә, Тұрсынбек Қабат, Аманғали Испабеков, Қанат Әлжаппаров, арнайы Астана! Иә, осылай болар еді. Ал енді Ерке Есмахан тілші болса қалай болар еді? Ол кезде былай болар еді. Анда барам жоқ-жоқ, мұнда барам жоқ-жоқ, Астанаға барам жоқ-жоқ, Алматыға барам жоқ-жоқ, Шымкентке бара қалсаң бұрғылаған су бірнеше көшені басып қалған. Ерке Есмахан, Бақдәулет Сейтжапаров, Евгений Сергей Касай, Тасанов, Николай Каличенко, арнайы Ақтөбеде. Ал енді Алдараспан театрының әртісі, яғни директоры Нұржан Төлендиев ағамыз тілші болса, ол кезде былай болар еді. Қараңыздар, мұқият қараңыздар. Босатшы десе, немене көшесіңдер я? Босатшы десе, камераны қос дедім. Түсіріп атсың ба ананы? Ана қатты түсіріп отыр ғой, а? А, түсіріп. Ау, айгерім, а, болды. Ау, суды уақытылы алсаң алдың, алмасаң таңдайын кеп қалды. Йо-йо-йо-йо, деп қосын арасында. А, Ахиматқа ма? Ахиматқа бардым, су жөнінде. А, я, Ахимат айтады, о, говорит, айтады, су берем дейді, я говорю, бермейді, да. Не оғанда, не, ана, не, ал, қойшы, іштеге шығы, қойшы. А, болды, бітірем. Ау, я Нұржан Төлендиев, Жұлдызай Дүйсенбиева, Шымкенттен. Ал енді қымбатты достар, көптен күткен Шаншар театрының директоры Уәлибек ағамыз, егер де тілші болса, былай болар еді ол кезде. Әйгерім, бізді қоссайшы ма сіз? Арасайыз ба? Шығу керек, тойға баруымыз керек қой. А, қос қойдың ба? А, эфирдеміз ба? Оқиға былай болған. Ана жерден 150 менен машина кеп атқан. Алдарынан 4 сиыр шыққан. Ана патасы да біздің жүсіп сияқты алғаш болғанда ішіп жата берген да. Сөйтіп ана жерден келіп ана машина 4 сиырды соққан. Соққан кезде дәрі тапшы болған. Сөйтіп ол жерде бұны емдеп аламыз ба деген. Болмайды деген. Бұл көрдіңіздер ма? Сізде әруақ бар. Көрдіңіз ба? Ол жерде әруақтар жүреді ол жерде. Одан кейін барып ана жақтан жаңағы машинаның егесі не істейміз деген. Сөйтіп не істейміз деген екен ол жерде анау жүсіп келген. Содан кейін барып бірдеңе болған ана жерде ана сиырлардың еттері кәдімгідей сондай болып кеткен. Шашлык болып кетті ана жерде. Шашлык ау деп қаласыз да ана жерде. А, жарайды. Уәлибек Әбдірейім, Жұлдызай Дүйсенбиева, Нұржан Құлшынбай, арнайы Шымкенттен. Иә, қымбатты достар, жалпы осылай жаңағы ұқсаса да ұқсамаса да пародия салатын жігіттер көбейіп кеткен. Соларға айтарым, ондайды қойыңдар. Рахмет. Бақдәулет, құрмет қошеметтеріңіз. Әдемі, енді бұған дейін байдың балдарынан көріп жүрміз.
бүгін жеке орындау жолып шықты. Сіздерге де ұнаған сияқты, иә? Бәрекелді. Қазылар алқасына кезек береміз. Ләйлә Сұлтанқызы бар. Жеке орындаушы болғанда стендап деп айта аламыз ба бұны? Бұл стендапқа сәл жатырмайды. Пародия. Жеке орындаушы деп сондықтан таныстырып жатсың ғой, иә? Біріншіден бәрін әдемі салдың, енді залға да маған да бәріне ұнады. Бірақ бұл жерде мен бастапқыда несін кішкене түсініңкіремеймін де, стендаперларда қатыса алады, командада қатыса алады, пародистерде қатыса алады, бәрі қатыса алады ма сонда? Түгел. Түгел, иә? Қандай, не мен күлдірте аласың сонымен? Әртүрлі жанр, енді өнерде сала көп. Осылай жалғыз өзің шығып жатқан әлде бұрын? Бұған дейін андай. Білемін ғой, командада. Иә, командада, одан кейін жаңағы бір өзім болып тойларға шығып андай қылыш. Дина Төлепбергенді өлтіріп салатынсың әйтеуір, соны білемін. Содан білдім, бірден содан таныдым. Рахмет, жақсы, маған ұнады. Бәрекелді, көп көп рахмет. Ойынның соңында, иә? Олжас. Бағдаулет, үлкен рахмет. Бір қошемет деп қояйық. Пародияларыңыз маған ұнады, тамаша. Сол пародияларға енді кішігірім әзіл қоссаңыз, одан да керемет болады деп сенемін. Ойынның аяғында бәрін таратып беремін. Рахмет. Көп көп рахмет. Енді сахнада жүрген жігіт ескертуді бірден қабылдап, бірден түзете алатын тәжірибесі бар. Нартай Аралбай, мархабат. Ау, не айтса екен? Қарғайын десем, жалғызым қарғамайын десем, дей ма? Қазақ, жақсы. Енді әптегеннен сахнаны көрген жігіт екені көрініп тұр ғой енді. Онысы байқалды. Бір нәрсеңе риза болдым. Өнерде жүргендердің ешқашан кәсіби журналист бола алмайтын дәлелдегенің үшін. Өйткені журналистика өте ауыр сала, оны алып кету екінің бірінің қолынан келмейді. Сондықтан журналистика саласында нағыз майталмандар болу керек. Жүре келе тележурналистика саласында тазарып қалады деген ойдамын мен. Енді, құрметті көрермендер, мен сіздерге бір өтінішім бар да. Күлдіңіздер, біразыңызға ұнаған шығар. Мен бірақ қазір баға берсем, немесе ұпай берсем, мен ойлаймын, мен тарапымнан әділетсіз болады. Өйткені енді әлеуметтік желіде де, басқа нәрседе де біз сәлеміміз түзу екен бұл жігітпен, білесіздер. А мен үнемі әділдікті жақсы көремін. Сондықтан қазір сіздер бәленше бал бер десеңіздер берем, берме десеңіздер бермеймін. Қанша берейін? 1 миллион қайдан бересің? Ләйлә ханым, 100 бере алмаймын, 100 бере алмаймын, бірден айтамын, өйткені арманға 70-тен кейін 50 50 дейді, келісесіздер ме, жоқ па? 50 көрерменнің таңдауы бұл. Өйткені мен өз тарапымнан берсем, ол әділетсіз болып кетеді. Көмектескендеріңізге рахмет. Бізде енді командаларға, жаңа жеке орындаушылар, енді мен ойлаймын, командаларға тіпті жеке орындаушылар бір керемет сияқты. Иә? Дайындықтары да, қалжыңдарының өтуі де залға. Енді командаларды көрейік. Харекет командасы өткен ойында болған, өткен ойында болған көрермендеріміз болатын болса, оларды біледі. Харекет командасы Тараз қаласы. Құрмет, қошемет. Шүкір, шүкір, ұлттық арнада. Шүкір, шүкір, Харекет сахнада. Шүкір, шүкір, жаңа маусымда. Шүкір, шүкір, келдік ендігінде. Бүгін зал толды. Экспо Нома Сити холда. Харекет құрамасы тұра жолда. Тип, тинг, тинг, ху-ха. Ассалаумағалейкум! Самат, біз Харекет құрамасы командамызға қыз алмаймыз деп келісіп едік қой. Мына қыз қайдан жүр? Іздеп жүріп көп қараның ішінен кездіктірген, көп қараның ішінен таңдап алған, жүйрік атты сұңқарым деп кездестірген, жалғызым ғой деп қоясың ғой, ғой же. В общем, TikTok-тан таптың дейсіз ғой. TikTok-тан алғансың ғой. Жоқ, сен дейдің вообще қызбен сөйлесе алмайтын ғой. Мына қызбен қалай сөйлесіп жүрсің деймін де. Мен негізі қыздармен өмірде сөйлесемесем, WhatsApp-та әңгіме жібересің ғой. Айтып қоямын ғой, мен сені үйлену тойыма шақырмаймын деп қоямын ғой. Неге дейді? Сен мен әйелім болсаң, үйін шақырамын деп қоясың ғой. Самат, мен сөйлетпейтін болсаң, не үшін алдың командаға? Ойбай,
қай ата-бабаңды көрдің қызды еркектің алдына шығарып қойып, сөйлеткізіп қойғанын? Жауапкершілікті өз мойындарыңа алып, өз сөздеріңмен сөйлемейсіңдер ма? Бірдеңе болса болды, аталарың жауап қоя бересіңдер бәрін. Ойбай, білмеймін ғой, елімізде кез келген нәрсені айтып, атаға жаба салады ғой бізде. Сен қай атаны айтып тұрсың? Ата дегенде қайната ма деп ойлап қой. Самат, көп сөйлемей бастайық жаң. Давай, денсаулық болсын, бастайық. Хей, олай емес, қан қытадағылай, біз бастаймыз деп ше? Біз бастаймыз деп қоясың ғой, короче. Қазір концерт беру трендке айналып кетті. Сонымен Төреғали Төрәлі Ақтөбеде концерт берсе. Анау тұрған ақ киімдегі атаны жоғары көтеріңдерші. Маңдайыңнан сүйдім ата. Жүз жасаңыз. Біздікі нормал ата. Рахмет. Біздің командадағы Самат сонда жұмыс жасаса. Қарындас, жасыңыз қаншада? Айтпаймын. Үйіңіз датчерсеңіз де қоясың ғой. Барлығымыз білеміз, президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың өз мобилографы бар. Сонымен сол мобилографты таңдау кастингінде. Құттықтаймын, сіз жұмысқа қабылдандыңыз. Бара берсеңіз болады. Қуанып тұрмын аға, не ғой бір өтініш болып тұр да, маған такси шақырып бересіз ба? Менде сотка жоқ қой аға. Жақында елордамызда кішкентай баланы құтқарып қалған ағамызға үй берген болатын. Сонымен сол үй беру рәсімінде. Ал мына жасаған ерлігіңізге орай қаламыздан екі бөлмелі пәтердің кілті құтты болсын. Сол құтқарып атқанда видеоға түсірген мен едім негізі, алып кел кілтті. Негізі сол терезен жасаған мен едім әкендері. Негізі жігіттер сол үйді соққан стройщик мен едім ғой. Ей, негізінде сол балан туған мен шығармын? Ойбай, сол балан тусаң қарамайсың ба қырылып жатқан мына жақта? Рахмет, ойынымыздың соңында. Қазір Дубайдан үй сатып алған қазақтардың саны 1500-ға жетіпті. Ал Харекет қорынан баспан алған қазақстандықтар 700-ге жуық. Шетелден үй алып бергендерге қарағанда қазақстандықтарға үй алып беруден үй алмайтын Харекет құрамасы. Рахмет. Құрмет, қошеметтеріңіз, керемет болған сияқты, алдыңғы жолға қарағанда осы ойында бір ерекше күлкіге бөлеп қалды. Қандай керемет күлдіртіп атсыздар сіздер? Жарайсыздар. Және бізде қазылар алқасы Нартай Аралбайда микрофон бар екен. Мархабат. Рахмет, жігіттер. Шынымен ұнады. Жаңа TikTok-тағы трендтер. TikTok-та жақсы тұрамыз бәрімізде. Жаңа трендтер жақсы кетті. Жаңа балкон ата дегеннің бәрі енді бар ғой, смесь жасадыңыздар ғой, қосып жаңа бір жағымсыз бір жағымды нәрсені. Біріншіден барлықтарыңызға рахмет. Мен енді жеке ойым сіздерді ойынның соңына қойғаннан кейін ба білмеймін, кішкене көбірек күтіп қалдым да сіздерден, бірақ ұпай бар әзірше 50 ұпай. 50 000 теңге. 50 000 теңге. Сіз 50 000 теңгені жаңа ғана Харекет қорына салып жатсыз. Үстіне өзің атынан 5 000 теңге қосып жіберсең де сауап болады. Көп көп рахмет, Харекет қоры! Ойынымызды жалғастырамыз және тағы да біздер Аманат партиясы жастар қанатына алғысымызды білдіреміз. Ортада Шымкент қаласынан келген. Дұрыс айтасыздар, Зертас командасы, құрмет қошемет! Жігіттер! Кеш жарық, Қазақстан, мереке құтты болсын! Не алып, мына жерді балдар стендап қой жіберген ба? Бір күн Уәлібек ағамыз келіп тұрмаз мына жерге. Енді қалайсыздар, мынау жалпы алдыңғы ойында бір құрылысшылармен шығып едім.
Бүгін енді олардың бір объемдары шыққап келе алмай қалды енді. Содан кейін ған бүкіл ауылдағы өнерпаз деген майталмандар жинадым ған. Сіздер түсінбей қалмасын дедім де. Енді өнер адамдары да бар да ішінде. Содан кейін оларды бір салтанатты түрде хабарлау керек болып отыр. Құрметті ханымдар мен мырзалар. Өнер сүйер қауым. Алдарыңызда ауылымыздың бүкіл республикаға, облысқа түк танымал болмаса да, жаным ауылда білдей бір жарты көше танитын ауылымыздың өнерпаздарын қошеметпен қарсы алыңыздар. Мен осылар кәдімгі бұлар ғой кәдімгі ауылда екі рет концерт береді аптасына. Сенбі, жексенбі. Е, зал толып отырады. Енді бұларға келмейді, жаңағы афишаға концерттен кейін дискотека болады дейді. Соған бола келеді. Енді бірден дискотекаға келетіндер көп енді. Енді кішігірім таныстырып өте салайын. Бұларды да алып келу қиын болды негіз. Кәдімгі Тұрсынбек ағамыздың лигасында деп едім, кәдімгі бұлар ас беріп ауылда. Көкпар беріп. Сөйтіп келді әйтеуір. Мен таныстырып өте салайын, мынау шет жақтағы мынау Жақсыбек. Бұл кәдімгі ауылымыздағы Саржайлау оркестрінің мүшесі. Тұя құрады. Ауылда жылқы сойғандар аяғын бәрін осыған бер жереді. Бұл қасапшылардың чатында бар. Әйдеуір жылына бұл өз сахнаға жылына бір рет ақ шығады. Наурызда. Сол одан кейін қол бос кезде халадес сатады. Енді сол заманнан қалмайын деп Германияға электронный тұяққа заказ беріп жатырмын. Өз чехолын қолдан тік дайындап қойыпты. Мен білмеймін, бір бәлеқор бірақ бұл жо. Өткенде біреудің артынан барып тұяқпен ұрып басын жарып милицияларға аттетті де құтылып кетті мынау. Енді бұл бала қызық болып жатса Instagram парақшасына тіркеліп қойсаңыздар болады. Парақшасы Jacks Саржайлау деген. Енді бұған айтты мен Jacks-тен кейін Саржайлау қалай болады деп. Jacks-тен кейін бір фаталити ма бірдеңе деп. Бұл айтпақшы, жаңа тұяқтың нотасын оқан бұл. Деп айтты қайды өрес. Ал мынау, бұл енді мал доктор бұл. Енді бұл емдемейді, тек будандастырады. Содан кейін ау өзін незін өнерге санап жүрген. Өткенде ған ешекпен ешкіні будандастырды мынау. Сол түсінбей қалдық енді, анау ешкі қалай тырғап кетіп отыр өз? Ол ешкі аталық қол, еркек қол. Осындай бір біледі істеп жүреді әйтеуір. Өткенде барсам шегірткен аяғын байлап қойып. Қазір көбелекпен құрмысқаны будандастырып ми қатып жүрмін. Үлгере алмай қалатыр, көбелек бір күннен кейін өліп қалатыр. Ол көбелектің өліп қалатын бәрі біледі, сен неғақ білмейсің оны? Білеме көбелектің бірақ күн өмір сүретін. Мен просто анау бір күн өмір сүретін құмырсқа жазап шығарамай отырмын ғой. Сол. Біздің өміріміз
мультфильм сияқты болған кезде сен бетіңе үтікпен ұрады деймін қазір. Басыңа пианино түсіріп жіберіп. Ол бір-ақ күнде істейтін, бір-ақ күн өмір сүретін құрмысқа не алмайсың оның? Бұрсаң өзі-ақ өліп қалады. Енді осындай нәрселер істеп жүргеннен кейін жаңағы Америкадағы жануарлар құқығын қорғайтындар келіп соттайын деп жатыр мынаны. Енді жан жануар қызық болып жатса, бұнда Инстаграм парақшасына тіркеліп қойсаңыздар болады. Miko.budan.nezhniy.buaz деген. Бұл Ержан, бұл әнші. Тек тойларда айтады. Сәл артық тиын төлесең, басқарып кетеді тойды. Басында кәдімгідей 40 килатқан жерде фуршеттің қасында күй тартып отырады. Сосын анау бишілер кешігіп отырса, өші шығып билей салады. Сүндет тойда ат болып кетеді. Қоржын бола салады. Сәл артық тиын төлесең, етте отыра салады бұл. Складта жүре салады. В общем, той десе өледі мынау. Бірақ заказ аз. Сосын бұл бетті ашады бұл. Тек банкіге келсет, үйінде банк көп мынаның. Әйелі банк жабады. Тек соленый огурцы жабады. Бұл бүкіл жерге қолданылған огурцы. Азанда кофемен огурцы жеп отырады. Шыршаны безендіретін кезде огурцымен безендіретін. Мен біраз ауылдағы алғаштарды қарыз қып қойған. Енді бұл әнші ғой жаңағы. Өткенде бір байқосында бір ән хит болып кетті мынаны. Оған клип те түсіріп қойыпты. Бір қош жүрсі. Жақсы әне, осы әнді осы айтады. Клипі де бар, сенбесеңіздер. Жақсы әне, Ләйләпші. Мынаған кеппіз ғой. Бұл ақын кәдімгі. Е, шабыты жоқ. Е, арқасы жоқ. Ұйқас вообще жоқ. Өлеңдерін бәрі қой боп бітеді. Өткенде бір өлеңін оқи сабым, әжей мәтін кәдімгі. Бұл айтысқа қатысады. Домбырасын прокат қалады. Екі сөзден кейін кезекті қарсыласына бере береді. Бұған анау шай құятында шай құймайды қыздар. Еш жетістігі жоқ та бұны. Мақтау қағаз көп, қатысқан үшін деген. Содан кейін өзін жаңа грамотный ақын деп санап жүрген. Бір жеткен ең жетістігі өткенде бір айтысқа қатысып, құмжеге салатын ыдыс ұтып алды. Оны жуып, әйтеуір айтыс ұйымдастырып, жаңа жүлдеге жаңа ыдысты тігіп, келген ақындар ой деп кетіп қала салды. Содан кейін айтысты қойып, қазір жазушылыққа көшіп отыр. Қоймай деген де болды. Кітап жазып бастапты. Болмаса өзім оқи саламын ғой деген. 100 беттік кітап. Бірінші бетінде кіріспе, ең соңында мазмұны бар. Қалған ортасында 98 беті өзінің суретін. Я айтыста түскен, ана жер түскен. Енді бұған да бір қызық болып жатса, тіркеліп қойсаңыздар болады. Инстаграм парақшасы sal.seri.ahiq.
Енді көріп тұрсыздар, енді әрқайсысы әр бәле істеп жүрген адамдар. Бұлар мен маған да оңай емес, енді бір үйде тұрып мыналармен. Әрқайсысы әр түрлі әңгіме айтады. Анаған барсаң бір бәлен будандастырып атады. Мынау ғой тамада болып, баяғы анекдоттарды айтып, мен жеп қоятын оған. Мынау шимақтап бір бәле жазып атады. Андай мыжылып кеткен парақтар көп үйде. Анаған жетем дегенше шашып ұйықтап қалатырмын. Ал жігіттер, мынау пәтерді бергенім, үйдегі ыдыс аяқ сынған, есіктің тұтқаларын сындырғасыңдар, абой жыртылған, люстраны сындырғасыңдар, ол аздай түнде скорый шығарғасыңдар. Не болған пәтерді жалғалып? Көге айып етпеңіз, мен кеше үйде болмай қалып, мен не істегізіңдер? Мен білмеймін көге енді. Бірдеңе қаз ойына отып атсақ, төлейміз енді. Енді пәтердің шығыны 500 мың мен 600 мың арасында көлемінде болып тұр ғой. Сол ұтып керек болып тұр ғой енді. Енді отып атсақ, төлейміз, болмаса мыналарды ақ бере салыңыз. Төртеуі полный беріп жүрем. Ауылға барып жұмыс істедіңіз, мал бақтырыңыз, қара жұмысқа салыңыз әйтеуір. Бұл көк қаз ойында тұрған ек, ойыннан кейін сөйлесеміз. Көріп тұрсыздар, енді құрметті көрермендер, мынау қазылар алқасы бізге жедел түрде кету керек болып жатыр. Және де жедел түрде қаражат керек болып жатыр. Сіздермен бірге болған Зертас, әлі талай әңгімелесеміз. Әдемі қазылар алқасына кезек берейік. Олжас. Біріншіден команда, Зертас командасы, үлкен рахмет жігіттер өздеріңізге. Міне бүгін сахнаға шыққан үлкен ағамызға, сіздей ағаларымыз көптей болсын, осындай жастарды қолдап келіп отырғандарыңызға мыңды бір рахмет. 100 ұпай. Ақшадан қатты қиындық көргенде бұлар. Қазындай. Ләйлә Сұлтанқызы, мархабат. Енді менің фавориттерімнің біреуі енді, мойындайым бірден. Өткенде анау құрылысшылармен шыққанда да ойлағам, келесі жол не көрсетер екен деп. Мен енді ойлап отырмын. Жаңа 500 мыңды қалай білем деп. Жоқ, жоқ. Егер алда тағы да болып жатса, кіта қандай қатысушылармен шығар екен деп ойлап отырмын. Таңғалдыру қиын ғой залды. Өткендегіден бүгінгіде мысалы мұқты өтті, жаңағы әннің өзі қандай күшті деп қоймайды дейді. Рахмет, қолдауыңызға рахмет. Иә, өте әдемі. Білмен, бәрі орынды. Осы жолы жаңағыда айтуға болмайтын сияқты, бір адам бүкіл команданы алып шықты. Жай микрофонды ұстап сөйлемей тұрғанның өзінде күлмей, жай ғана үндемей тұрғанның өзі күлкілі, да? Иә, бір стилистикасының өзі. Нұрлы есімің? Нұрлыбек. Нұрлыбектің тіпті бір рет күлгенде көрген емеспін ғой, түсінесің ба? Сахнада осы тұрған. Нұрлыбек, жарайсың, мықты. Бұл күлет, просто ішінен күлет бұл. Нартай Мырза. Рахмет. Бұл команның стилі сондай ғой енді, білеміз ғой, Зертасты. Мен Нұрлыбекті анау қара костюм, қызыл бабочкамен шыққан кезінен білем, бойы кішкентай. Айтып отырмын, әзілді жақсы қараймын, бойы әлдеқайда өсіп кеткен қазір. Ана, бір сұрақ болып тұрды, Нұрлыбек, қасыңдағы бұрынғы біз көріп қалған азаматтар қайда? Көкең бар еді жаныңда. Сол келесі ойын қарастырамыз енді. Иә. Таппай жатырық. Сүйту керек ау. Ауылдың әкімі сияқты болмаған кәдімгі де. Иә, тамаша жоқ, әзілдің бәрі керемет. Жаңа бауырымыздың жаңа әнді айтатынын естіп мен таңғалып отырмын шынымен де. Өзіңдей азаматтарды насихаттау керек, көрсету керек, әндерді көбірек жазу керек, қажет болса орталыққа келу керек. Жарайсың, таң тамаша қалдық. Тек қана алға сәттілік, алдағы ойындарыңды көрейік. Ал менің саған қояр балым, қасындағы азаматтарға не болсын анда? Әділ болсын. Теңгемен айтайық, 100 мың теңге. О!
200 мың теңге әзірге. Және Ләйлә ханым ең соңын алып қойып отыр. Ол кісі ақша көп. Шүкір. Зертас. Және де бізде тағы да Аманат партиясы жастар қанатына алғыс білдіреміз. 1 миллион теңге беріп отқан. Қошеметтеп қойға болады. Және бізде соңғы команда, соңғы түйенің жүгі ауыр дейді. Қыздар, қыздар өте, өте керемет ойыншылар. Өткен ойында жоғары ұпайлардың иегері болған, біраз ақшан қырып кеткен қыздар. Жаңа Белес балалар даму орталығы Қосшы қаласы аграрка қыздары. Ассалаумағалейкум, армысыздар. Бізді қолдап, қолпаштап, осы аграрка қыздарын көрсем деп келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Мынау жалпы қазақтың көңілі бай ғой, сол бай қалыптарыңыздан талмаңыздар. Қалайсыздар, амансыздар ма жалпы? Мынау біз алдың қойында 170 мың теңге ұтып алған ек, өмірімізде өнерімізбен бірінші рет ақша таптық қой. Енді болатын апшагада балдармен көшеде грушан ұруға спорласып 1000 теңге, 2000 теңге ұтып алатын біздер. Бірақ енді өнеріңмен ақша тапқанның кайфы бөлек екен ғой. Алдың ойында қалай 170 мың теңге ұтып алдық, ойыннан кейін қыздар танымай қалдым ғой. Ойбай, бәлеңіз жаппай қойыңыз. Өзіңіз емес пе? Көп сөйледім, көп ақша алдым керек деп кеткен. Ей, ару оны сахнада айтуға болмайды ғой. Қалай ойыннан шықтық, тәубемізге келдік та сол осы 170 мың теңгеге бір ән жаздырып алдық қой. Қыздар осы үйі бар, машинасы бар, айлығы 500 мың теңгеден асатын жігітті қақтан тапсам болады? Ойбай, Аружан, ондай жігіттерді сондай қыздар іздеу керек қой. Саған жалпы жігіт керек болса, сен бір максимум үйі Қосшы да, астында Ауди 80-і бар. Айлығы бір 142 мың теңгелік жігіт іздесейсен. Ана жалпы қыздар, осы барлық кінәні жігітке артып қойды қояйықшы. Олар біздің көңіліміз табу үшін бізге гүл береді, ресторанға апарады. Алды артымыздан түсіп барлығын жағдайымыз жасайды ғой. Ал біз болсақ бай жігіттерді іздейміз. Бәрі Ұжан, ақыл кірген деп тұрсыз сізге? Өзім мынау жасың 24-тен асқаннан кейін еркек болса болды деп қалады екенсің ғой. Қыздар, естісіңдер ма, кешью тобына кастинг жаралапты ғой. Баян ханымға барсақ, Тұрсынбек ағамыз ренжіп қалмай ма екен? Бізді Баян апай не деп шығарады? Кешьюдің мамалары деп шығарады ма? Кешіккен үй деп шығара ма? Сен мына өзіңе қатты сенімдісің ғой кешуге өтетініңе. Адам деген былай рең басына қарау керек шығар. Менің жан дүнием бай. Кәмшат Жолдыбаеваның да жан дүниесі бай. Просто оның сыртқы жан дүниесі де бай бай да. Не қылады екен, мен де арықтайым, ернімді істіртем, шашымды бояйым. Олай жаратылған дүниемізге өзгеріс жасағанша, осы Тұрсынбек ағамыздың сүпсүйкімді топтың бақ қарындастар болып, берген 180 мың 200 мың теңгесін алып жүрмейміз бе? Мынау ендіше бүгін ол жасағаға ән арнасам ба деп тұрмын. Ол жасағам керемет, одан артық не керек? Ал қыздар құтты болсын, ол жасағаның 50 мың теңгесі қалтамызда. Ләйләп кем, Ләйләп кем, ең жақсы адам.
Қыздар, Ләйлі ханымның да бірдеңе берері бар сияқты ғой. Нар таяғым керемет. Аружан болды. Ертең саған нар таяғыға ән арнадың ба демейді, күйеуіңнің разылығын алдың ба деп сұрайды. Аяқтаймыз. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Аграрка қыздары. Рахмет. Аграрка қыздары. Бәрі жақсы, мүмкін бір болады ғой, соңын атаман қазір осы. Міне, Аграрка, Аграрканың қыздары қазір күшті, міне деп, неғанда бір нәрсе жетпей қалған сияқты ма, бір екі қалжың. Білмеймін неге екен, қыздар, өткен жол естеріңде ме? Бірақ жаман емес. Өте жақсы, бағыттарың анық, ешқандай бір не жоқ, былайша айтқанда. Бос әңгіме, бәрі орынды деп ойлаймын, әдемі. Тек темп жетпей қалған сияқты, иә? Кішкене. Біріншіден қыздарға қошемет көрсетіп бір шапалақтап қояйықшы. Рахмет сіздерге. Енді жалпы ойындарыңыз жақсы болды деп айта алмаймын, бірақ орын-орында әзілдер болды. Ол әзілдер жеке өзіме жетті. Түсінікті енді бір уайым болды, кішкене қобалжу болды, кішкене сөздеріңіз ұмытып қалдыңыздар. Бірақ жалпы әзілдеріңіз бар. Мен оны түсіндім, мен оған күлдім. Сондықтан да мына жерде мен санасам 70 ұпайым бар екен, 70 ұпайымды осы қыздарға бергім келіп тұр. Сонымен сізде 300 ал. Да. Болды, бітті. Да. Ол жасаға керемет деп осы жерге айтуға болады. Көп көп рахмет. Нартай Аралбай мырза. Рахмет қыздар, өте тамаша ойын болды. Енді жаңа сүрініп кеткен тұстарыңыз да болды. Шын айтайын, енді басқа командалар болса, жас командалар болса түсіністікпен қарауға болады. Ләйлі ханым айтқандай соңында мінекей топтан озып шығады ау деп тілеуін тілеп сонша күтіп отырған кезде кішкене көңілге қаяу салып кетті. Сол тұстар неге? Өйткені сіздер өте тәжірибелі командасыздар, ойындарыңызды да көргенбіз теледидардан. Сондықтан келесі ойынға одан сайын жақсы дайындалып келеді деген сенімдемін. Өйткені қазақ айтады, кем талант мүмкіндігінше шын талант қалағанша шабады дейді. Келесі жолы қалағандарыңызша шауып осы залды күлкіге қарық қыласыздар деген ойдамын. Жаңағы күйеулеріңіз разы болсын сіздерге. Иә, енді жақсы ойын болды десе де. Енді мен қарасам, мына жерде менде 120, 220, 80 қалыпты. Қарекетке берген уәдем бар. Сондықтан қыздар, менен 30 ұпай және күйеулеріңіздің разылығы соған разы болыңыздар, иә, 50-ді қарекетке берейін. Рахмет. Сонда сіздерде 100 мың, Олжастың берген 70 мыңы бар. Және Нартай Аралбай сізге 30 мың берді, 100 мың теңге екен. Көп-көп рахмет қыздар. Ләйлі ханым, қазылар алқасының төрағасы, сөз сізде, ақшаның барлығы сізде. Негізі енді шындығын айтқанда Арман және Зертастың мықты болған бәрі біліп отыр. Ол мойындалатын жайт. Мен қазір карт-планш ретінде арт-драйвқа тағы да 50 ұпай бергім келеді. Келесі жол сіздерді мен дайындықтарыңыздың мықты екенін білем, бірақ та қалжыңға, юморға келгенде көбірек ден қойсаңыздар деген үмітпен. Иә? Бағдаулет, Қарекет және Аграрка қыздарына 50 ұпайдан, Зертасқа 200. Жақсы. Нартай мырза, мархабат, сізде уәделеріңіз бар ғой? Иә, жаңа уәдемді орындадым. Қарекет командасына 50 ұпай. Бәрекелді. Жалпы, бағдарламаның ұйымдастырушыларына және демеушілеріне аманат партиясы, жастар қанатына алғыс білдіреміз, қазылар алқасына алғыс білдіреміз, көрермендерге үлкен алғыс.
Қазақтың жігіттері осындай керемет үлкен жылтыраған сахнада шығып өнер көрсете берсін, өзімізді өзіміз көтерейік. Осылар байысын, бұлар байыса ешкімге жамандық жасамайды. Қазақты қазақ көтерсін. Амандық болсын, басаман болсын, көңілді тапқырлар алаңы. Көріскенше күн жақсы, барлықтарымызды жақсы көреміз, басымызды иеміз. I love you, sir.